сөйтсе мына каскадан тигенде мына бас сүйекке зақым келген екен де ішкі жағынан мына ісік гематома пайда болып миға қысым келген кезде есімнен айырылған екен. Сөйтіп есім жисам госпитальдем. 1993 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының шешімімен Тәжікстан шекарасының қауіпті бөлігін күзетуге біздің елімізден 2 миллионға жуық жауынгер барған болатын. Экранға назар аударайық. Отан алдындағы борышымызды әскерге шақырылдық 94 жылы. Сонан 95 жылы көрші мемлекет Тәжікстан мемлекетіндегі Қазақстан көмек ретінде, Қазақстаннан көмек ретінде біздерді бұйрық пен Тәжікстан мемлекетіне жіберді. Сол 95 жылы февраль айында барып, сол 6 ай болдық сол мемлекетте. Ол жерде біздің атқарған міндеттеріміз мына көрші мемлекет Ауған тарапынан Тәжікстан тарапына сол жаңағы есірткілер және де басқа да контрабандалық үйлердің өткізбеуіне біз тіреу бердік. Біздің Сарыөзектен барғанымыз бір рота бардық. Қазақстан мемлекетінен негізі бір батальон барды. Біз сол Сарыөзек аумағынан бір рота 90 жауынгердің құрамын құрап бардық. Аман есен сол мемлекеттен оралдық. Өзіміздің борышымызды жақсы атқардық деп ойлаймын. Және де бізден кейінгі уақыттарда да біздің артымызда ерінген жауынгерлер барып өздерінің міндеттерін атқарды. Қазіргі таңда мына Қапшағай қаласында Қазақстан бітімгершілік батальонында қызмет жасап жатырмын. Енді Дамир мырза, өзіңіз білесіз, бейбіт елде тұрып жатып соғыс болып жатқан мемлекетке бару өте оңай шаруа емес. Жалпы сіздердің мына ерен еңбектеріңізді жастар қалай бағалайды? Одан кейін мына Қазбаттың алдына қойған міндеттері осыны айта кетсеңіз. 2002 жылы көктемде Қазақстан бітімгершілігі батальоны құрылған кезде шет елдерден келіп бағалайтын кісілер қатысқан. Сол қазіргі әскери институт, құрлық әскерлер әскери институтының полигонында өзінің жұмысқа атқарылатын батальон дәлелдеген шет елдердің жаңа наблюдатель дейміз байқаушыларына тәжірибесін көрсетті. Үлкен баға алып, бітімгершілік жұмыс деген не? Өз еліңде тыныштық болғаннан кейін басқа елдерде де, басқа жұртта, басқа халықтарда да тыныштық орнау мақсатында әскерлер бөлініп сол жақта көмек беріледі. Бұл берілген бір тапсырманы орындау ма сонда? Бұл берілген тапсырманы орындау және де тәжірибе алып қайту. Сонда бұл жерге тек қана мықты мамандар ғана барады ғой, иә? Бұл жерге тек қана мықты мамандар барады деп айтуға толық негіз бар. Өйткені олар әрқайсысы баратын жауынгерлер психологиялық тестирование дейміз, тестін өтеді. Өйткені бір тесттің өзінде 250 сұрақ, 500 сұрақтардан болады. Әр жақтан тексереді. Өйткені өздерінің мамандары бар. Дәрігерлік мамандардан өтеді, медициналық комиссиядан өтеді. Зерттеуден бүкіл денсаулығың бәрі мықты болып, өз мықты маман болып тұрған азаматтар өз еріктерімен ол жаққа барудан бас тарта ала ма? Бармауға бас тарта алады. Өйткені ешкім оларды сен барасың деп ондай не қоймайды. Енді мына Иракта, Ауғанда отан алдындағы борышын өтеп келген азаматтар, қазіргі біздің ардагерлеріміз қазіргі таңда немен айналысып жүр? Аға, өзіңізден сұрасақ. Біз осы бейбітшілік уақыттағы штаттық лауазымымызға байланысты қызметімізді жалғастырып жатырмыз. Мен өзім барлау тобының командирі болып қызмет атқарамын. Сол жастарды тәрбиелеудеміз. Біздің батальонда қазіргі таңда мерзімді әскери қызметшілер жоқ. Барлығы келісімшарт бойынша қызметшілер, бітімгершілік батальон болғандықтан солай деп шешкен жоғары қолбасшылық. Сол біз енді Қазақстан бітімгершілік батальон болғандықтан қазір бригада болып үлкейтті. Ағамына Қазбаттың қазіргі жеке құрамы, жалпы жұмыс жайында айтып беріңізші қазіргі. Енді күнделікті сол бейбітшілік уақыттағы сабақ кестесіне сәйкес дайындаламыз. Бітімгершілік операцияларға қатысуға дайындық ең бірінші мәселе болғандықтан соған дайындаламыз. Жыл сайын дала қыраны атты оқу жаттығу өтіп тұрады, тактикалық оқу жаттығу. Шетелдік, америкалық, Британиядан келеді әскерилер. Сол бітімгершілік операцияларды дайындауға атқаруға дайындаламыз жыл сайын. Енді
Мен өз басым ойлаймын, Қазақстан бітімгершілік батальоны бригадасы жоғары қолбасшылықтың қойған тапсырмасын орындауға, бітімгершілік операцияны орындауға әрқашан дайын. Асқар аға, сізден сұрақшы, мына еліміздің даңқын асырып жатқан бітімгершілік күштеріміздің әлеуметтік жағынан қамтамасыз етілуі қандай десек болады енді қазіргі таңда? Қазір енді әлеуметтік жағынан айтатын болсақ, үлкен көмектер көрсетіліп жатыр. Қандай-қандай? Қазір үй мәселесі, бірінші енді жатын орын ғой, жатын орын үй мәселесі, мынау жаңадан келіп жатқан біздің келісім шарт бойынша жұмысқа орнығып отқан азаматтарға мынау общежитиеден орындар беріледі. Одан кейін ары қарай үй мәселесі де шешіледі. Оның бәрі бізде қарастырылуда. Әмбе ешкім былайша айтқанда сыртта қалып жатқан ешкім жоқ. Бәріне көмек көрсетілуде. Қазбат әскерлері тәжік ауған соғысына қатысушылар растайтын құжат қана бар екен қазіргі таңда, иә? Иә, қазір сол құжаттар бар. Біздің енді қазіргі уақытта мына Ирак жерінде болған ардагерлер және мынау басқа да қақтығыста болған азаматтарға ол біздің құжаттарымыз әлі күшіне енген жоқ. Енген жоқ па әлі? Өйткені мынау шындығы сол бағдарламасы болғаннан кейін айта кеткенім. Қазбатта болған жауынгерлердің, жалпы қазіргі ардагерлердің деп айтсақ болады, Ұлы Отан соғысы ардагерлерімен статусын жаңағы біріктіру мақсатында ұсыныстар жасалыпты. Бұл жағы қалай болып жатыр аға? Бұл жағын енді қазір осы ардагер қоғамының төрағалары өздері ұсыныстарын білдіріп жоғары жаққа, министерствоға және мынау парламентке ұсыныстарын жіберіп қолдауларын жасап жіберген. Енді қазіргі уақытта енді біз бәріміз былайша айтқанда сол күнге міне боқ қалатын шығар деп бәріміз үміттенудеміз. Біздің хабарымызға арнайы жастар, студенттер қатысып отыр, өздеріңіздің ізбасарларыңыз. Енді сіздерге қоятын сұрақтары болса, тыңдап көрейік. Сәлеметсіздер ме? Менің айтайын деп тұрғаным, мен көп естідім осы әскерде ұрып соғу және де күшпен енді әртүрлі жағдайларды естіп жатырмыз. Сол иә, рас па? Ондай жоқ. Өйткені вот қастарыңызда әскер жастар өздеріңіз, құрдастарыңыз отыр. Бізге сенбесеңіздер, қастарыңызда жігіттерден сеніңіздер. Ондай түбімен жойылды деп айтуға болады. Өйткені жоқ. Әскерге алу үшін де өйткені қазіргі қорғаныс істер департаментінде олардың бәрі ондай іріктеуден өтеді. Жаңағы айтқанда психологиялық тесттерді өтеді. Өйткені жауап беретін адамдар бар. Ешкім өзінің тағдырын бұзғысы келмейді. Онымен айналысуға қазір біздің заңымыз да құжаттарымыз да бәрі орында. Болашақ маман бауырымыз ортамыз отыр, енді ағамыздың айтқандары рас па енді? Рас әрине. Бұл былайша айтқанда бұрын болған бұндай, ал қазіргі таңда офицерлерді және де жаңағы солдат болып келіп қызмет етіп жатқан бауырларымызды ұрып соғу немесе олардың қашу дегені қазір жоқ болған. Ондай болған жоқ. Мен өзімнің де есімім, мен өзім болашақ офицер, сондай отан қорғауға келген азаматтарды тәрбиелейтін мамандар боламыз. О бұрынғы менталитет бойынша қалып кеткен. Тағы сіздерден білгім келіп отырған сұрақ, мына отан қорғаушылар күнде қандай-қандай марапаттарға ие болып жүрсіздер сіздер? Енді бұл жағынан айта кететін болсақ, Отан қорғаушылар күніне біздің әскерилер енді досрочный званиялар алып жатады. Мынау бағалы сыйлықтарға және де мынандай үй мәселесі болса да көмек көрсетіліп жатады. Қазіргі таңда ерлер ұсақталып кетті деген бір сөз бар, иә? Сіздер кезінде бейбіт елде тұрып, майданда өздеріңіздің ерліктеріңізбен, ерен еңбектеріңізбен күресіп бақтыңыздар.
Енді қазіргі біздің ер азаматтарымызға не айтар едіңіздер? Енді арттарыңыздан ерік білетін азаматтар бар. Ерлік жасаусын бейбіт өмірім ерлікке уақыт бар. Себебі бейбіт өмірде ерлік жасаса болады. Өздеріңіз білесіздер, мына пожар болып жатыр, ауыр жағдайлар болып жатыр. Сол жерде ерлікті кез келген жерде көрсетуге болады. Ерлікті да, ерлікті кез келген жерде көрсетуге болады. Ол әр қайсымыздың азаматтық борышымыз, е? Азаматтық борышымыз, парызымыз. Отанымыз біз үшін әрдайым ыстық. Отанымыз үшін жанымызды беруге де аянбайық. Міндет, абырой, ерлік дейді. Отанымызға қызмет ете жүріп, міндетіміз бен ерлігімізді білдіре жүрейік. Замир мырза. Айбын орденінің иегерлері бұл кісілер. Жауынгерлік ерлігі үшін деген медаль бар. Оның өзі өзінің біздің жоғарғы бас қолбасшы, біздің президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың беретін ордендері. Ол кісі отырғандардың барлығында бар. Сол, өйткені президентіміз бергеннен кейін уже халқымызда бәрін көріп, еңбегін ақтап отыр деп ойлаймын. Мен айтарым, келе жатқан мейрамдарымен бәрін құттықтаймын. Және бізге қазір ең үлкен мейрам ол 70 жылдық соғысар дәрігерлерге біріншіден денсаулық деймін. Олардан біз үлгі алып отырмыз. Соларға қарап, солардан бізге, біздің ұрпақтарға біз үлгі алатын. Біріншіден айтып отырмыз ғой бүгін. Денсаулық болсын. Біздің отан, отанды сүю керек. Шекарамыз нығая берсін. Шекарамыз нығая берсін. Бердәл аға. Жастарым айтарым, сол соғыстар сіздердің бастарыңызға түспесін, онда соғыстарды көрмейік. Заманымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, мемлекетіміз мықты болсын, мейрамдарыңыз құтты болсын. Келе жатқан мына отан қорғау күндері, ұлы отан соғысының мейрамдарымен құттықтаймын. Өздеріңізге төл мерекелеріңіз құтты болсын. Абзал аға. Ең бастысы мына елімізде бейбітшілік болсын, соғыс болмасын. Мейрамдарыңызбен құттықтаймын барлықтарыңызды. Еліміз аман болсын. Мына жігіттерге айтарым, елімізді қорғауға әрқашан дайын болайық. Отан қорғаушылар. Дастарың атынан шығып отыр. Отан қорғаушылар күні құтты болсын. Әрқайсымыз, әр қазақ елінің әр азаматы өз елінің патриоты болу керек деп ойлаймын. Отанымызды сүйейік. Ай, бәрекелді. Әр азамат осындай болсын, е? Қазбат ерліктің неше алуан үлгісін көрсете білетін бүкіл әлемге танытып, намыс туын көкке көтеріп келеді. Әрдайым солай болғай. Сәбидің ұйқысы тыныш, ананың жүрегі алаңсыз елде өмір сүріп жатырмыз. Шүкіршілік. Келгендеріңізге көп-көп рахмет.